Қайырлы күн барша көрермендер, менің каналыма қош келдіңіздер. Баршаңызға Рамазан айы құтты болсын. Бүгін етті пирог дайындайтын боламыз, ауызашарға жасасаңыздар болады. Алдымен ұнымызды електен өткізіп дайындап аламыз. Үстіне қаттылау сары майымызды салып, үккіштен өткізіп аламыз. Ұнымызбен араластырып крошка жасаймыз. Жылы айранымыздың үстіне ас содасын, тұз қосып араластырамыз. Ас содасы айранмен реакцияға түседі. Ұнымыздың үстіне құйып, жұмсақ қамыр илейміз. Қамырымыз қолға жабыспайтын әдемі болып иленеді. Иленген қамырымызды весіға қойып өлшеп аламыз. Менде 950 грамм қамыр шықты. Енді осыны екіге бөлеміз. Астыңғы жағына 600 грамм, үстіне 350 грамм етіп, қамырды бөліп, целлофанға саламыз да холодильникке тындырып қоямыз. Бұл уақытта салмасын дайындаймыз. Фаршымыздың үстіне картоп және пиязды кубиктап турап саламыз. Фарштың орнына етті қолмен осылай кубиктап турап қоссаңыздар да болады. Дәміне қарай тұз, бұрышымызды қосып араластырамыз. Тынған қамырымызды ұн себе отырып оқтаумен жайып аламыз. Қамырды өте жұқада емес, қалыңда емес, орташа қалыңдықта жайып аласыздар. Противенге пергамент төсеп, осылай қамырымызды орналастырамыз. Екінші бөлігінде жайып дайындап аламыз. Турап дайындап алған салмамызды енді қамырымыздың үстіне салатын боламыз. Жақсылап қасықпен жаймалап шығамыз. Құрғақ болып қалмас үшін үстіне сары майымыздан қойып шығамыз. Және үстіне екінші қамырымызды қойып, шет-шетін жақсылап бекітеміз. Самса түйген сияқты шетінің барлығын ішіне қарай бекітіп бүгіп шықтым. Бетіне жұмыртқа жағып шығамыз. Ортасын пышақпен кесіп, осылай сәнді көріну үшін вилкамен жүргізіп шығамыз. Және бетіне күнжіт дәнін сеуіп шықтым. Сеппесеңіздер де болады, ол өз қалауларыңызда. 180 градуста қызып тұрған пешімізде 35-40 минуттай пісіріп аламыз. Міне біздің пирогымыз дайын болды. Қазір сіздерге кесіп көрсететін боламын. Дәмі өте керемет болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Ауызға салғанда ауызда ерейді дейді ғой, сондай пирог. Осы пирогты отбасыларыңызға, балаларыңызға жасап қуантыңыздар. Әсіресе ауызашарға жасасаңыздар өте керемет дәмді пирог. Ұнаса менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңыздар. Сіздермен қоштаспаймын, алдыда әлі де неше түрлі рецепттер салатын боламын. Сіздермен бірге болған меруерт ас болсын.